Армысыздар, құрметтілі көрермендер. Бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті қабарында өнер туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз Алматы облысының Панфилов Көксу аудандарының құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Сүйінбай атындағы облыстық филармониясының әнші күйшісі, композитор Бақберген Асқарбеков. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Иә, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Рахмет. Өте жақсы. Енді бүгін негізгі әңгімеміздің арнасы өнер туралы болғандықтан оны тереңінен бір қазып көрейік. Жалпы қазақта өнер қоны деген сөз бар, өнер қонатын көрінеді. Сондықтан осы бір дәстүрлі сұрақты қойғым келіп отыр сізге. Бұл өнер сізге қалай қонды? Ата текте біреу бар ма еді, нағашы жұртта біреу бар ма еді, немесе оқу білім арқылы қонды ма? Бұл ақтан берілі айтқан ғой, жақсыдан жаман тусы да, жаманнан жақсы туса да тартпай қоймас тегіне деп. Текке тартады негізі. Текке тартпай ол келмейді. Жетектеген ит аңға жарамайды деген сөз бар ғой. Сол сияқты менің әкем Нұршабек, Нұршабектің әкесі Асқарбек, Асқарбектің әкесі Одаман деген үлкен атамыз болған екен. Өзі атбегі болған екен, күйші, төрде отырып табалдырыққа қалай құйрықпен сырғып кеткенін білмей қалай деген. Міне, сонда күйші болған. 19 жасар арасында, мына Жәргенттің арасында 19 жасар бір ақын қызбен айтысқан екен. Ол кезде сол 63-тен бекен, 64-тен бекен шал кезі. Сонда мына Қызылжар, өзіміздің мына Кербұлақ ауданы бар ғой. Қызылжар деген ауылда бір 92-93-ке келген әженің үйінде болдық біз. Енді өнер адамы болған екен, ауыл аралап жүреміз, ауылды концерт қойып жүреміз. Сонда мына Төлепбай деген ағамыз, Білісбек деген ағаларымыз болған. 17-18 адам жаңағы барып түскі кезде бір үйге барып отыра қалдық. Отыра қалып, соны жаңағы түскі кезден шай ішіп отырмыз. Үйлерге білетін ол кезде. Кеңес өкіметінің тұсында үйлерге білетін әртістерді. Иә, онда жоқ. 10-15 әртісті сол 4-5 үйге бөліп жібереді. Сол бөлердің алдында правкомның үйінде, жаңағы профсоюздың комитетінің несінің үйінде шай ішіп отырдық. Бір апа көрші үйден келді да, галеші бар, аяқ қолында таяғы бар. Мына ауылда әртістер келді дейді, амандасайын деп келдім. Енді мынау қайрудың балаларын деп қазақ ру сұрайды ғой. Содан жаңағы Білісбек деген ағамыз, ой апа, бұлар не қыласың, жан жақтан келген, ана жақтан келген, Оралдан келген, Батыстан келген, Жетісудан келген, Арқадан келген, жан жақтан келген деп сөйдеді. Содан мына біреу бала маңлайы жарқырап отырған кім еді деп кім деп сөйдеді. Ол Асқарбек дегеннің немересі деп сөйдеді. Сөйтсе, Одаманның шөбересі екен ғой деп арғы атамызды айтып отыр. Сонда сол кісі айтқан, ішіп отырған шайым да қалды. Жаңағы мен бір уақытында жаңағы сенің атаң 19 жасар жас қызбен айтысқан, жылқының тоқтағаны аңырғаны, ақынның тоқтағаны жаңылғаны, шырағым жап жас қана бала екенсің, арасанға келмедің нағылғаны деп. Қой бұрмай. Мінекей, не деген сөз? Содан бір уақытында біраз айтысып, айтысып келіп, тағы бір сенің атаң біраз сөздер тағы айтқан. Сенің атаң тағы былай деп айтты деп сөйледі. Кел қашалық, қашалық, қашар болсаң, арқама сап көтерейін ашар болсаң, алтын емел асқанша көтерейін, одан ары қарай аяғыңды басар болсаң деп. Міне. Онда сізге түпкі атадан жұққан қасиет екен ғой. Кие қонады деген рас. Ал енді сіз сол арғы атадан жұққан қасиет бергенде арғы жалғасын тапқан сияқты. Сіз ұлы қазақта музыканың ұлы құбылысы Нұрғисадан Баталы деген ел арасында сөз болса, оның мән жайын айтып беріңізші. Нұрағаңнан Баталудың өзінде ол үлкен дүние, ол үлкен олжа деп ойлаймын, мен үшін бақыт деп ойлаймын. 1983 жылы бірінші республикалық Құрманғазы атындағы конкурс болды. Сонда бүткіл домбырашылар отырар сазынан болды, Құрманғазы оркестрінен болды, мына Бек, Тұяқ, Қошқарбек деген жігіттер болды. Айгүл болды мына өзіміздің қазіргі дүлдүл шашасына шақ кетті осы. Одан кейін мына Әбділхамит болды. Жаңағы айтып отырғанда Әбділхамит. Иә. Әбділхамит Астанада кездесіп қалып, бәке шал сені өлілгенше жақсы көріп кетті ғой деген сөзі бар. Сондағы риза болғаным мен енді Аққуға қатты дайындадым. 83 жылы бірінші республикалық конкурста бірінші турдан өтсем, екінші турға Құдай берсе осы Аққуды қосам дедім. Енді Аққуды тартпаған адам жоқ. Өткен жүрі мүшесі жаңағы Қаршы Ақпай Дияр ағамыз бар, марқұм. Шамғон Қашығалиев бар, Нұрғиса Тілендиев бар. Карифейлер бар. Ана дүлдүл күйші Бақыт Қарабалина, міне күйші. Бұл кісі, ой бұл енді көп енді, бүткіл бәрді өл. Кім? Мәлгаш Дарабекіров ағамыз.
Міне осылардың бәрі, солардың алдынан өттім ғой. Сонда өзім ойладым, бірінші түрінен аман есен өтсем, екінші түрін аққуды саламын дедім ғой. Содан қорықпай енді нардәуекел ойнайын дедім де сол ойнадым ғой. Содан жаңағы нұраған оқтап орнынан атып тұра келді. Мынау қай жердің баласы деп сөйлепті. Содан мәлике жанәубәкіровке айтты, бар шақыршы мынау талдықорғаннан кейін қай жерде екен, ол қай жерде. Енді содан бір басында мен шешініп ақтерқаратер болып ар жағына барып шешініп жатқан сөйтсем, ей берген деп сөйдеді. Мәлике жанәубәкіровтің өзі де тұрды де шашыны ғой өзі, иә сұсты, қорқып кеттім, көзі қанталап бүйтіп тұр, ей сен мені танисың ба деп сөйдеді. Аға, сізді танымай өле ма жүр дейсіз ба? Мәлике жанәубәкіровсің ғой деп сөйдеді. Ана ағаң танып жатыр, ана сені шақырып жатыр, жүр деп сөйдеді. Ертең су су келдім де барсам, бүткіл лаури ана домбырашыларды ортаға алып алған, бәрін ұрысып жатыр. Иттің балалары алдыларыңа қойған нотаны оқығаннан басқа түкті де білмейсіңдер. Мына талдықорғаннан келген жігітті көрдіңдер ма? Тартып отыр, тартып отырып, менен қорықпай домбыраны айырбастап отыр деп. Ана домбыраны мен айырбастап жібердім ғой. Енді өзім ойладым, шешінген туынан сайынба сен, нардәуекел. Көріп, иә, келіп тұр, өйткені келдіріп тұрмын. Тұра келтіріп, өзімнен өзі денем, қолым өзінің жүргісі келіп. Арқа ауыстап тұр. Ауыстап тұр ғой енді. Содан ауыстырып жібердім домбыраны. Өзім ойладым, енді мен әкемді танытып тұрып боқтайтын шығар енді сен. Үйдің ішінен үй тігіп сен қайдан ішінен қайдан шыққан нәрсің сен? Сен неге ауыстырасың деп боқтайма десем, орнынан тұра келіп, аха-ха-ха, әй, дәнеш ағаңға аман ба деп сөйдеп арқамнан қағып. Міне, мына жігітке батамды беремін осы жерде. Қорытынды концертте, лауреаттардың қорытынды концертінде Аққуды Құрманғазы оркестрінің ортасынан шығып ойнайсың. Айтқан сөзінде тұрды. Батасын Нұрғали ағамыз жаңағы сөйірді батасын бер, сөйірді мен. Сол күні бүгіннен кейін, күні бүгінге дейін сол еркелік бітті мен сол. Енді сіз қарсы болмасаңыз, мынау ұлы Нұрғиса тыңдаған сол Аққуды біз де тыңдасақ. Кетсе жұртшылық тыңдаса. Жақсы, рахмет. Қанеке.
Ой, рахмет. Пәлі. Осындай күйлер ғой міне. Әрине. Музыканың ұлы құбылысы атандырған нұрағаңды. Осындай күйлер ғой біздің ұлтымызды барлық жерге танытатын тәубе. Осындай тамаша күйді орындаған өзіңде мынау киелі саусақтарыңа дерт бермесін. Ән кейін өрдей берсін деп айтқым келеді. Енді жаңа бір тұлғадан бір тұлғаға көшейік деп отырмыз. Сіз енді ұлы тұлға Нұрғисадан баталсаңыз, сіздің өскен жеріңіз, өркендеген жеріңіз қасиетті Жаркент өңірі. Ол жерде де ұлы тұлға бар, атақты Дәнеш деген. Иә. Сондықтан осы Дәнеш ағаменнің өмір жолыңыз қиылысты ма? Тәрбие алдыңыз ба? Тәлімін көрдіңіз бе деген сұрақ қойғым келіп отыр. Дәнеш ағадан жаңғыз мен емес, тәрбие алған шәкірттер өте көп қой. Ол кісі енді өте ғұлам адам, өте ғұлам адам, өте қарапайым адам. Талай әншілердің үйіне келіп, іздеп келіп Дәнеш ағаны, жаңағы шайын ішіп отырып тұрып, әңгімелесіп сұхбаттасқан күндерінде көрдім. 15 жыл мен қасында бірге жүрдім Дәнеш ағамен. Күні түні ол жүрген жерімізде, жататын жерімізде бәріміз бірге болды. Гастрольдік сапарымызда бірге, ол кісі өмір бақи ұзақ жолдарда ұйықтамайды. Осы қой таңға жүрейік ұйықтамайды. Тік отырады, шопырды қарап отырады міне. Сондай сақ адам еді. Сондай сақ адам еді. Бүткіл арқа жерінде, мынау жаңағы батыс жерінде, бүткіл Жетісуды бәрін аралмаған жеріміз жоқ Дәнеш ағамен. Сондай бір еңбекқор адам, сондай жүрген жерінде ән жазып жүреді, сондай жаңалықтарды іздеп жүреді, әңгімешіл. Осы төрде отырса бәрін, отырған жерінің бәрін түгел тамашалап отырады. Қолынан жаңағы дәмді балаларына беріп отырады, сондай соның бәріне куәгер болып. Жейдесін жуып, домбырамызды екеміз бір домбырамен күй тартып өлең айтып, сондай керемет әндерін құлағыма әбден сіңіріп. Ұстазым ғой менің ол кісі. Жалпы бақыт адамсыз, мынандай ұлы тұлғалардың алдын көру деген, өзі қазір байқайсыз ба, тұлға деген азайып барады. Қазір бірін-бірі мойындамайды жұрт. Ол кезде бүкіл қазақ халқы Нұрғисаны да мойындады, Дәнешті де мойындады. Осындай адамның өкшесін бастырған сіз де бақыт адамсыз. Енді сіз тек қана күйші емессіз, әнші емессіз, сонымен қатар композиторсыз. Біз әдетте композиторларға сұрақ қойғанда, мынау өлең қалай туады, ән қалай туады деген, біреу айтады таң алдында маған құлағыма сыбырлады, біреу айтады жол үстінде кетіп бара жатқанда жазамын, біреу айтады таудың биігіне шығып жазамын, біреу айтады сарқырамадан қуат алып, нәр алып содан жазамын дейді. Сіз ән жазғанда қалай жазасыз? Торсыз лабораторияңызда құпия болмаса айтып берсеңіз. Табиғи, ол енді ана сүтімен келгеннен кейінгі жерде, табиғи болғаннан кейінгі жерде әрбір отырыстарды рас айтады, жаңағы айтатындар рас. Сарқыраманың түбінде жазатындар да болады, адам ғазір етеді ғой. Бұл жалпы әнде, өлеңде, бәрінде түгел адам сондай бір әсер етеді, рас айтады. Таңға жоқта келетін болады. Мысалы, мен мынау жаңағы Нұрғисаға сағыныш деген, Нұрағанды сағынып, ол кісіні шығарып салдық, бүткіл күңірен қазақ, жаңағы осы бәріміз шығарып салдық қой, Жамбыл атамыздың қасына барып қойдық ол кісіні. Сонда содан кейін бір жылдан кейін ба, екі жылдан кейін ба ол кісінде сағынады екен адам. Мінекей шалқамнан түсіп жатып, таңғы сағат төртте маған осы Нұрғисаға сағыныш деген күй келді. Қарғып түрегелдімде бас жағымда домбыра тұр, алдымда соны жаңағы домбыраны салып алдым. Міне сол қазір біздің Мұқан Төлеубаев атындағы оркестрмен сол өзінің әлқисасы сияқты, екінші бір әлқисасы сияқты өзінің стилінде шығып кетті. Міне көрдіңіз бе? Ол таңға келеді деген рас. Кәдімгі кейбір адамдар ойлайды. Мына композиторлар расында да бір, мына денсау ма, денсау емес па, өзімен өзі ыңылдап жүрді рас иә. Ол бала шағаң бәрі түгел қалады, таңға жоқ келеді. Кейбір композиторлар бір отырыстарда келеді, күндізде келеді, әр уақытта келеді, дұрыс айтады. Дұрыс айтады. Мысалы Алтынбек Қоразбаевпен бір сұхбаттасқанымызда айтқан еді, мен ұзақ жазамын дейді. Бір әннің өзін бір жыл жазамын. Сол толғатып жүрем, түйе сияқты дейді, толғатып жүрем. Енді оны тазалайды ғой. Тазалайды ғой. Толғатып жүрем деп. Біреу ұзағы, біреу аяқ астынан келеді деген сияқты әңгіме ғой. Жалпы. Ал енді мынау өнер деген жаңа өзің шет жағын айттыңыз, Дәнеш ағамен бірге араламаған ауыл жоқ, бармаған жеріміз жоқ, баспаған тауымыз жоқ. Шетелдерге шыққан шығарсыз. Шетелдерге де шықтық. Қай елдерге бардыңыз? Мына өз көршілес Ресейге де бардық, Қытайға да бардық, Монғолияға да бардық, Түркияға да бардық. Бармаған жеріміз бар. Еуропа жаққа бардыңыз ба? Еуропа да бардық. Күйші ретінде ба? Күйші ретінде, күйші ән екеуінде. Бір алып жүрдім мен. Өйткені Дәнеш ағаның жанында жүріп, ән айтып болмайтын болды. Сонда енді сонда өзінің ғоғысының қырсырын біліп алдық. Сонда жерде өзінен өзі солай болады екен, алады екен өзі. Енді ар жағында бірдеңе тіреп, итеріп тұрғаннан кейін ол енді солай болады екен. Аха.
Туғанда Абай айтады ғой, туғанда дүние есігін ашады, өлең өлеңмен жер қойнына кірер деп айтпақшы. Бесік жырынан басталған өлең аяғында жаңағы өзіңіз айтпақшы жоқтауға ұласып жатады ғой. Ал енді бүгінгі ән әлемі қалай, бүгінгі композиторлар қалай, бүгін жас композиторлардың өлеңіне сөзіне көңіліңіз тола ма? Қалай, қай жаққа бара жатырмыз әніміз біздің? Батысқа бара жатырмыз ба? Шығыстың мақамымен кетіп барамыз ба? Қай жолдамыз біз қазір? Ән әлемі қалай қазір? Ән әлемі деген енді бұрынғылардың көзін көргендер әлі ешқандай несін өзі қалпын жоғалта қойған жоқ. Кейінгі жастар енді әр нәрсенің әлгі 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан деп жатады ғой. Қазір өзі сондай елбасымыздың көзінде айтқан сөзінде ағым деген мынау қатты бір күннен екінші күн өзгеріс. Өткен құбылыстар көбейіп жатыр, сонда жерде оны қуып жетудің өзі қиын, сонда жерде қатардан қалмауымыз керек дейді. Сол қатардан қалмағаннан кейін бе, қазір жастардың бәрі көбінесе өздері ән шығаратын, өздері сөз шығаратын болып кетті. Өздері орындайтын болып кетті. Оның кейін көбінесе телевизор қарап отыратын болсаң, бір екі ән айтады да, сонан кейін сөзін өзім жазатын болдым деп шығады. Ал енді осыған адам көңіл толмайды. Біз енді сонда үлкен ақын өзіңіздің де қаншама өлеңдеріңізге мінекей сұрап жүріп ән жаздым. Соның өзінде де мен қазір бәленбай деп осы көкірегім соғып көргім жоқ. Шынымды айтайын мінекей. Қаншама міне көкірек соқпасаңыз да ел бағалап жатыр. Міне кеудеңізде Алматы облысының құрметті азамат деген төсбелгіңіз бар. Қазақстан республикасының жаңағы еңбек сіңірген қайраткері. Бұл енді еңбек сіңірген қайраткері деген баяғы халық әртісінің орнына берілетін атақ. Соның бәрін алып жатсыз тәубе. Жалпы осындай атақ, абырой, жауапкершілік жүктей ме сізге? Әрине жүктейді. Оны дәнешеге айтып жүретін. Бір бұт алтынды көтеру үшін алты бұт кәдімгі адамның мықтылығы керек деп. Бәке, бір енді қызық оқиғаны айтайын. Бауыржан Момышұлы 60-қа толады. 60-қа толғанда Сәбит Мұқанов өлең оқи бастайды. Сәбитке сөз береді, Сәбит Мұқанов өлең оқиды. Соны зал шулайды. Ой, Сәбе, мына өлеңіңіз сіздің 50 жылдығында оққан өлеңіңіз ғой, мынауыңыз десе. Сол айтады, бұл батыр ғой. Ер екі сөйлемейді деген сөз бар Бауыржанның. Мен екі сөйлемеймін. Сол баяғы 50 жылдағы пікірім 60 жылда да. Мен енді сіз айып етпеңіз, сіздің тойыңызда болдық, бірақ сол жерде кісі көп болғандықтан сол 60 жылда арнаған сол кезде өлеңімді оқымап едім мен сізге. Соны бүгін бір сәті келіп тұр. Енді осы сәтін бүгін оқып беріп, сол өлеңімді сізге табыстасам деп тұрмын. Кісі көп болып енді ыңғайсыз, ол жерде өлеңге жату ыңғайсыз болды. Өнер адамдар көп болды тойыңызда, олармен жарыспай. Ақындар да көп болды. Сіздің байсалдылығыңыз ғой, сонда айтпесе мен шығарып едім. Астанадан жоқ, Астанадан келіп жатыр. Алматыдан келіп жатыр. Шымкенттен, Атыраудан. Оларға сөз таластырмай ақ қойық, төр солардікі болсын деп жол берген жағдайымыз бар еді. Соны оқып берейін сізге. Мешін деген, сен 60-қа құрдасын беттегелі, Жаркенттің желкілдеді көктерегі, сен жақтан сызылтыртып, сағынтыртып, жүрекке жайдар әуен жеткен еді. Сол әуен сенің әнің мәңгілік ән, ақықтай жарқырайды санғырынан, бақытты саған қонған әнде құрдас, таптаза жаралғандай таң нұрынан. Төледік мешін жылдан жаратылған, ішінде асқақтайды даратылған, күй тартсаң күмбірдетіп күмбездердей, құстардың күй саулатып қанатынан. Ой бермей өнердегі жанталасқа, үлгі боп ауылдасқа, парталасқа, беу құрдас, жақсы келдің алпысыңа, атағың бүгін мәшқұр алталашқа. Қомақты мерейтойға ап келгені, өнермен өрнекті бақ көрледі, жасасын биыл туған барлық мешін. Жасасын жетісудың бақ берген деп жазып қойған. Тамаша екен мынау. Кеште болса сізге сыйлап рұқсат етіңіз. Рахмет. Ал енді мынау өзі жақсы әңгімеде тез уақытта тез өтіп кетеді. Сізге кеңінен әнші ретінде бір ән сұрамасақ болмас. Мынау хабарымыздың соңында жетісу жұртшылығына бір ән, сіздің дауысыңызды естісін деп бір ән айтып берсеңіз. Ал ондай болса енді Алтайдың аңаулебен биігінен Дүнияй өлел болдым күйігіңнен, қарада ел қол бастаған дүлділедім, құнан тістеп шығарды үйірімнен деп айтқан екен дейді біреу. Сол сияқты екемізде мінекей биылғы жыл пайғамбар жасына келіп отырмыз аға. Сонда жерде мен де сізге өнер жаңағы нағыз ағиық ақын екеніңізді, мына жетісуымды мен рас сағынып қаппын. Мына сөзін сіз жазыңыз, әнін мен шығарайын, екеміздің бір тартуымыз болсын деген бір сертіміз бар еді ғой. Сөзін жазған Ахмет Кендірбек ұлы, әні менікі осы жетісуым, осы жетісуым. Бүкіл жетісуымдарға арнайық екеміз. Арнайық екеміз, осыны айтып берейін.
Алатаудан нұралады. Жетісу пір Жамбылдан жыралады. Балқаш пен ала көлге еркелеген. Жетісу жетізінен құралады. Ай, жетісуым, мақтанышым, жер үйім, тапқанымсың. Мен өзіңді мәңгі сүйем, бақыттан оватқан үшін. Мен өзіңді мәңгі сүйем, бақыттан оватқан үшін. Жетісу айдан алқа тағынады. Жетісу күнді ғана сағынады. Айналған аңыздарға атың дестіп, біз тұрмақ көрмегендер сағынады. Ай, жетісуым, мақтанышым, жер үйім, тапқанымсың. Мен өзіңді мәңгі сүйем, бақыттан оатқан үшін. Мен өзіңді мәңгі сүйем, бақыттан оатқан үшін. Жетісу құндақтаған бар даланы, жетісу көркіңе жар таңғалады. Жүректе үшпей тұғын махаббатым, анам мен бір өзіңе арналады. Мақтанышым, жер үйім, тапқанымсың. Мен өзіңді мәңгі сүйем, бақыттан оатқан үшін. Мен өзіңді мәңгі сүйем, бақыттан оатқан үшін. Ой, жарайсың. Рахмет, құрдас, әніңе, сәніңе, әуеніңе. Әрқашан бүгін біздің студиямызға келіп, жетісу жұртшылығына жалпы қазақ өнері туралы, өз өнерің туралы тәлімді әңгіме айтқаныңа, ғибратты сұхбат құрғаныңа үлкен рахмет айтамыз. Әнің әуелей берсін, отбасың аман болсын, өз өнердің қызығын өзіңіз, ұрпағыңыз көре берсін деп тілек айтқымыз келеді. Аға, рахмет өзіңе. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған Алматы облысының Фанпилов Көксу аудандарының құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Сүйінбай атындағы облыстық филармониясының әнші күйшісі, композитор Бақберген Асқарбеков. Өмірдің осындай бір тамаша сәтінде аман есен жолығайық теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.